ben yan yaptım ama. Leasing kanka ne sen? Шымкентте кезекті өрт оқиғасы тіркелді. Келеңсіз жағдай Хамза шағын ауданындағы Дулатов көшесінде тіркелді. Мұнда жеке үйлердің ауласының біріндегі техникалық қызмет көрсету бекетінен өрт шыққан. Бұл жайында суыт хабар өрт сөндірушілерге түнгі сағат 10-нан асқанда түседі. Дабыл бойынша оқиға орнына 2 арнайы топ пен 12 өрт сөндіруші аттанады. Өрт үйлердің арасынан шыққандықтан кейінірек көрсетілген мекенжайға тағы 3 арнайы техника мен ондаған өрт сөндіруші келді. Құтқарушылар жедел қимылдап жүріп, тілсіз жауды 30 минуттың ішінде сөндіріп бастады. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Алдын ала болжамға сәйкес, техникалық қызмет көрсету бекетінде тұрған жарамсыз дөңгелектер өртенген болуы мүмкін. Қазір өрттің толық себеп-салдарын өрт сөндіру қызметін анықтаушылар тексеріп жатыр. Кешкі сағат 9-дан асқанда жол патрульдік полициясының инспекторлары Тәукехан даңғылының бойында Nexia автокөлігін тоқтатады. Тәртіп сақшыларының айтуынша, оның жүргізушісі алысқа бағытталған шамын жағып келе жатыр. Ал заң бойынша өзге жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерге кедергі жасамау үшін елді мекеннің ішінде автокөліктің жақын шамы жағылуы тиіс. Осыны түсіндірген полиция қызметкерлеріне бұл жүргізуші автокөлігімнің жарық шамы тек бір режиммен ғана жанады деп отыр. Осы барымды барым фарымды келе. Жалпы бұлай шығарылған емес өзге де. Автокөлікті лизинг сұрап жану керек. Не болмаса дәліз. Каждый как дәліз свет. Когда как тұрам жұмыс. Жарық жарық па, ал жарық дейді ол сарыда. Жоқтан, жоқтан осын ба, басқа жоқ. Ондай жарық көрсетпеген. Басқа жоқ. Афор кетесің ба осыған? Жақын жарық шығады, неге жанбайды? Қандай жарық па? Лизинг па, неге жанбайды? Дәл осы мен, осы. Осы деген болмай, неге жамбай? Лиждин жоқ менің осы. Неге? Лиждин ма, дәл ма білмеймін, осы бар. Тәртіп сақшылары бұл азаматқа тәртіп бойынша елді мекендердің арасында жақын жарық шамын жағуы тиіс екенін айтуда. Автокөліктер зауыттан шыққанда жарық шамы осындай екі режиммен болады дейді инспекторлар. Арада 10-15 минут түсіндіруден соң бұл жүргізуші өзіне қатысты толтырылатын әкімшілік хаттамамен келісті. Дегенмен істің төрелігін сот айтуы керек деп отыр. Мына қараңыз, әкімшілік кодексте көрсетілген де, сізге тыңдайықшы. Мына қараңыз, мен сізге түсіндіремін, оны сұрақ қойыңыз. Жарық шамын жақпаған. Қос келе тұрмын ғой қараңыз. Бірақ бала жетеді. Короче, қол қоймаймын да, егер судрушат етсін, бере аласың оны. Судрушат ету үшін сіз келісіңіз. Сіз келісіңізді жазыңыз мына жерге. Ал мына жол апаты Шымкенттен шыға бер жолдарының бірінің үстінде болған. Сыртқы бейне бақылау камерасына жазылып қалған көріністі YouTube сайтының Имран Кураев атты қолданушысы өзінің аккаунтына ақпан айының басында жариялаған. Видеодағы түсіндірме жазуға сәйкес, бұл жол апаты Шымкент-Ленгір бағытындағы тасжолының бойында Фиркан Сити сауда орталығы жақта болған дейді аккаунт иесі. Бейне кадрлардан байқағанымыздай, жолмен кетіп бара жатқан газель көлігінен жеңіл көлік басып озады. Неге екені белгісіз, жүргізуші рөлді басқара алмай қалып, жеңіл көлік аударылып кеткен. Бұл дауысты естіген соң сол маңдағы кәсіпорындардың жұмысшылары далаға жүгіріп шықты. Әзірге осы жол апатының салдарынан жеңіл көліктің жүргізушісінің жарақат алған алмағаны белгісіз. Хомка жетілдіруге ұтыс ойынын ойнатудан. Тек қана 1-ші желтоқсан мен 1-ші наурыз аралығын. Жетілдіруге бар пакеттен ұтыс купонын тауып ал да әдетте болмайтын жүлделерді ұтып ал. Тезірек асық, өз жүлдеңді шағып алма.